ковбойлар жүріп өткен сияқты. Қалжыңдаймын әрине. Бірақ шын болуы да мүмкін. Менің анам осылай аман үстіне ой салатын. Анаң ақылды болған сияқты. Мен бұны сақтап қояйын. Қабырғасы өте берік, ал сызат ешқайда бармайды. Бұл сызат қалай пайда болды екен? Сен бұның қандай сызат екендігін білесің бе? Қандай? Бұл сызат бұл қабырғаны бұзып тастасақ та, осы сызат қала береді. Себебі бұл сызат қабырғада емес. Сонда ол қайда? Бұл сызат барлық жерде. Уақыт пен кеңістіктің екі бөлігін біріктіріп тұр. Бұл сызат дәл осы жерде. Сенің жатын бөлменің қабырғасында. Эмилия Понт, кейде осы жерден дауыстар естіледі ме? Дауыс? Я. Нөлінші тұтқын қашып кетті. Нөлінші тұтқын? Менің де естігенім сол. Бұл нені білдіреді? Нөлінші тұтқын қашып кетті. Бұл сызаттың ішінде түрме бар екендігін білдіреді. Және олардың бір тұтқындары қашып кеткен. Бұл нені білдіретіндігін білесің бе? Нені? Саған жақсырақ қабырға керек. Бұны жабудың жалғыз жолы бұл сызатты толығымен ашу. Күштер бағытын өзгертеді. Және ол өздігінен жабылады. Немесе үлкендердің не айтатындығын білесің. Олар бәрі жақсы болады дегенімен, олай емес екендігі анық. Бәрі жақсы болады. Нөлінші тұтқын қашып кетті. Нөлінші тұтқын қашып кетті. Сәлем. Сен кімсің? Міне, қарашы. Мен саған ол өздігінен жабылады деп айттым ғой. Сонда ол нөлінші тұтқын ба? Жоқ. Менің ойымша, бұл сол нөлінші тұтқынның күзетшісі. Кім болса да ол маған хабарлама жіберді. Бізге қағазда оның хабарламасы жазылып тұр. Нөлінші тұтқын қашып кетті. Бірақ мұны бізге не үшін айтты? Тек егерде... Егер не? Нөлінші тұтқын осы бөлме арқылы қашып кетпесе. Бірақ бұл мүмкін емес. Біз оны көрер едік. Бұл қиындау. Мен жанарудамын. Миым дұрыс жұмыс істемей тұр. Бірақ бұл жерде мен байқамайтын бір нәрсе бар. Ол нәрсе бұрышта. Менің көзім.